көңілдегі сырды көз білдіреді. Еркек сергек ұйықтаса ырыс бітеді, әйел сергек ұйықтаса жұмыс бітеді. Өз жұртың күншіл, нағашы жұртың сыншыл, қайын жұртың міншіл келеді. Біз өз ойымыздың көрінісіміз. Ешкімге сөзіңізді бөлуге мүмкіндік бермеңіз. Егер оған рұқсат беретін болсаңыз, өзіңізге деген құрметіңізді жоғалтасыз. Ал сіздің сөзіңізді бөлгісі келген адам шын мәнінде өзін сізден жоғары санап тұр. Құдай адамды жазалайым десе, оған көбірек ақыл береді. Бақытсыздығымыздың бірден бір себебі өткенді және келешекті тым көп уайымдаймыз. Қазіргі сәтпен өмір сүруге уақытымыз жетпейді. Кім күшті, кім ақылды, кім бай, кім сұлу екендігінің қандай парқы бар? Ең маңыздысы, сен бақыттысың ба? Мәселе сонда. Ойға келмейтін шешімді қабылдаған адамдар ғана мүмкін емес нәрселерге қол жеткізе алады. Мені өзгелер бақытты етеді деген ойдан арылмайынша, бақытсыз болғанның үстіне бақытсыз бола түсесіз. Әркімнің бақыты өз қолында. Жасап көрген істеріме өкінгенім, батылым жетпей істеп көрмеген істерімнен жақсырақ. Бір істі бастағаныңызда, жетістікке жетпейінше, сізді тентектер қатарына қосатындар көп болады. Оған бола өз ісіңізден бас тартпаңыз. Себебі ол қалыпты жағдай. Адамдар көбінесе өз азаптарының себептерін басу үшін күресуден гөрі азап шегуді жалғастыруды жөн көреді. Адам бойындағы ең қымбат қабілет бір сөз жеткілікті кезде екінші сөзді пайдаланбау болып табылады. Егер бір істі бастап көргін келсе, сенде екі жол бар. Бәрі сәтті болады, не қателесесің. Ал егер қандайда бір істі бастауға қорқып жүрсең, онда сенде бір ғана жол бар. Ол, ешқашан алға қойған мақсаттарыңа ұмтылмау. Шектен тыс жақсылықты ешкім бағаламайды. Ашуға мінгеніңде қалт іске қол ұрма. Керісінше, ашуыңның басылғанын күт. Себебі ашу үстінде кез келген адам орны толмас өкініш беруі, және оны ешқашан артқа қайтара алмауы мүмкін. Егер де сабырсыз болсаң, өмір саған одан да үлкен қиындықтар дайындап қояды. Сабыр үлкен ғажайыптар көрсету қабілетіне ие. Адамдарға қанша жақсылық жасасаң да, олар тек қана қателеріңді есіне сақтап қалады. Раушан гүл неғұрлым әдемі болған сайын, оның тікенегі де ұзара түседі. Үш күн қайыр тілеген адам ешқашан оңалмайды. Ерлі зайыптының ортасына есі кеткен түседі. Тек қана екі кісі сен жайындағы шындықты біледі. Бірі анаң болса, екіншісі дұшпаның. Ең жақсысына үміт қылып, ең жаманына дайын тұр. Өзіңді өзгерту қаншалықты қиын екенін ойлап көрш. Ендіше өзгені өзгертуге асығуың қаншалықты дұрыс. Уақыт сенің кім екеніңді көрсетеді. Басқа ештің емес. Уақыт ең құдіретті күш. Қаншалық күрессең де, ол бәрібір өз үкімін жүргізеді. Адамның ұяты бетінде, адамгершілігі ниетінде. Әдепсіз бала ауыздықсыз атпен тең, ақылы бар қария, жазып қойған хатпен тең. Өміріңізге қажетті ең жақсы қасиет жамандықты тез арада ұмытып кету. Келеңсіздіктерге жабысып алмай оны жібере білу. Ренішпен өмір сүрмеу. Тек қана жақсылыққа үміттену. Шын бейнеңді көрсетіп, ашық болғаннан адамдығың жоғалмайды. Бақыт дегеніміз жаныңда сені түсінетін адамдардың болуы. Қымбатты тыңдарман,
сіздерге арналған нақыл сөздер топтамасы осымен тәмам. Арнамызға тіркеліп, лайк басып пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Алдын ала рахмет. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.